Ассаламу алейкум, алаш жұрты. Бұл жаңа күн бағдарламасы бүгін 6 мамыр жұма. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Салауатты өмір салтын сақтап, жаттығу жасау үшін бірнеше әдісті есте сақтап орындау керек. Ең алдымен 8 сағаттық ұйқы күні бойы сергек жүруге ықпал ететінін ұмытпаңыз. Екіншіден таңғы жаттығулардың жоспарын алдын ала құрыңыз. Қандай жаттығуды неше рет жасайтыныңызды ойластырып қойыңыз. Ал бұл істе жаңа күннің таңғы жаттығуы жақсы көмекші болады. Қайырлы таң, достар! Эфирде таңғы жаттығу айтары. Сіздермен бірге мен Жансая және Назерке. Бүгінгі таңғы жаттығуларымызды бастаймыз. Алғашқы жаттығуымыз төменге қарай иілуді бастаймыз. Кеттік. Аяғымызды иық деңгейіне қойып, қолымызды төмен қарай иеміз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тағы. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығуымыз отырып тұру жаттығу деп аталады. Алдымен аяғымызды иық деңгейінде қойып, қолымызды алдыға созып, отырып тұрамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тағы. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Келесі жаттығуымызды бастаймыз. Қолымызды кеуде тұсына қойып, жаттығуды жалғастырамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тағы. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Бүгінге осы, әр таңда шынығуды ұмытпаңыздар. Күндеріңіз сәтті өтсін. Соңғы кездері тамақтану тәртібінде түрлі фастфудтарды қолданудың әсерінен асқазан аурулары өрши түсті. Әсіресе асқазан жарасы дертіне тап болған жан көп. Бұл дертті жеңудің сан түрлі әдісі бар. Асқазан жарасынан арылу үшін ағзада жасынық көп болу керек. Ол алмұрттың, шабдалының, алманың құрамында молдап кездеседі. Асқазан жарасын емдеудің өзге де әдіс тәсілдері туралы келесі бейнематериал баяндап берсін. Аурудың басым бөлігі дұрыс тамақтанбау салдарынан болатыны белгілі. Көкөніс жеміс-жидектерден бөлік, дәрумені мол тағамдармен қоректенсеңіз, қартаюды тежеп қана қоймай, денсаулығыңызды нығайтасыз. Көктемгі дәрумен деп аталатын салатымызды әзірлеп көрейік. Экраннан алыстамаңыздар, бас аспаздың кеңестерін дәптерлеріңізге түртіп алыңыздар. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, сізбен бірге бүгін мен, Мұхтар Серікбаев, дәруменге толы салаттар бүгін дайындаймыз. Бүгінгі салатқа керек болатын көкөністер бұл сәбіз, қияр, рукола, черри қызанағы, кедр жаңғағы, сосын зейтун майы, бальзамик, сірге суы, сосын моцарелла. Енді бастайық. Қажетті қоспаларды дайындап алып, оларды кезекпен дұрап, араластырамыз. Консервіленген қызанақты ұсақтап дұрап, ірімшікпен бірге қосыңыз. Бірақ, мана нәрсені ескеру керек. Қызанақты тұраймыз, ал ірімшікті қолмен үзген дұрыс. Сонда көрінісі табиғи болмақ. Енді оңбен араластырамыз. Thank you.
өзіні суын қосамыз. Байқасаңыз, бұл салат құрамында консервіленген қызанақтардан бөлек, кіші көлемдегі черри қызанақтар да бар, дәмдері де әртүрлі. Келі салатын көкөніміз, черри қызанақ. Аталмыш қызанақтарды турап алғаннан кейін зәйтін майымен және сірке қышқылын құйып, аскөктерді араластырыңыз. Негізінен аскөктер қатарында мына бір өсімдікке ерекше назар аударыңыздаршы. Бұл руккола деген салат жапырағы. Израильде өсет, емдік қасиеті мол, әсіресе қатерлі ісік ауруларының алдын алады. Енді салатымызды араластырамыз. Мен дәруменге толы жеңіл салатымыз дайын болып та қалды. Тағам рационыңызды мүмкіндігінше жиі ауыстырып тұрыңыз. Көктем кезіндегі әлсіздікке жол бермес үшін осындай салат түрлерін жиі дайындаңыз. Біздің салатымыз дайын болып қалды. Енді оны нәрлендіру үшін тарелка салып шығамыз. Айтақша, басты нәрсені ұмытқан сияқтымыз. Қалауыңызша тұз бен бұрышты себуге болады. Тұз. Бұрыш. Ал енді біздің салатымыз дайын. Асыңыз дәмді болсын. Жас әрі ажарлы көрінгілеріңіз келеме, ендеше онды және ет тағамдарынан бас тартып, көкөністермен қоректеніңіздер. Марал Сатқанғалиева, Роман Ван, Хабар, Жаңа күн. Диетологтардың айтуынша, әрбір адам күні бойы сергек жүру үшін 8 порцияға жуық көкөніс пен жеміс-жидек жеу керек. Ағзаны дәруменге байытатын пайдалы жемістер мен көкөністерді таңғы астың кезінде көбірек жеген абзал. Сандуғаш, бүгінгі таңғы асымыз көкөніске бай ма екен? Оны біздің аспаздан сұрайық. Айгүл, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қандай тағам дайындаймыз? Бүгін орама дайындаймыз. Ол өте жеңіл болып табылады. Және де сіздер айтпақшы, көкөністерге бай, олар салат жапырақтары қосылады. Және керемет. Ал сіз толық құрамын таныстырмай тұрғанда біз қасыңызға қарай өтіп алайық. Әрине. Сонымен салат жапырақтары бар екен тағы? Иә, салат жапырақтары, яғни айсберг, руккола, жұмыртқа, лаваш және де майонез бен кетчуп керек болады. Ал мен салат жапырақтарын турайын онда. Әлі оны турау керек емес пе? Қолмен үземіз. Майдалап па? Иә, өте майдалап болмаса болады. Ал мен жұмыртқаны қора берейін. Жақсы. Осылай, иә? Иә, ол болады. Сәл кішкене майдалап жасасаңыз да болады. Кішкене майдалап? Иә. Бұндай салат жапырақтарын қолмен үзгенде балғындығын сақтап қалу. Иә, балғындығын сақтап қалу бір бөлек, екіншіден өзінің былай таңертең тұрған кезде ұйқыңды ашу үшін жақсы. Негізі үйде кішкентай балдар болса да осы жұмысты беріп, ойна отырып жұлып-жұлып береді салат жапырақтарын. Оларға да қызық қой бір жағынан. Дұрыс айтасың. Яғни біз қазір жұмыртқамызды қуырамыз. Иә, қуырамыз. Толыққанды қуырып аласыз ба әлде? Иә, толыққанды бәрін араластырып, бәрін араластыру керек. Ағы мен сарысын араластырып жібереміз, ә, сонымен? Иә. Біздің жұмыртқамыз дайын. Түсебеміз, дәмдеуіштер саламыз. Салаттың бәрін тұрап тұстау керек, ә? Жоқ, сол жерде. Ә, жете ме бұл? Иә, мен де көмектесіп жіберейін саған. Майдалап тұрып. Біздің қолымыз үлкен ғой енді. Кішкене. Сіздерде дайын болса, біз салатпен. Жақсы, дайын. Ал, болды ау деймін. Салатқа жұмыртқамызды қосамыз. Салат жапырақтарын қолмен үзіп, оған қуырылған жұмыртқамызды қосып жатырмыз. Енді оны? Оны майонез бен кетчуп қосып, араластырамыз.
Ошерден тағы да кезекті бір сұрақ туындайды, о майонез бен кетчуптың таңғасқа деген. Сол жа майонез бен кетчупты қарап тұрып, тәңгілтен ауыр болмаймай деп сұрап тұрғаным сол ғой енді. Негізі болмайды, бірақ негізі бұл да жам болып табылады, бірақ та арасында жеуге болады. Яғни мынандай көкөністерге байытып, оны сонымен бірге араластырсаң, ешқандай майонез бен кетчуптың дәмін сезінеді. Енді бір күні смузи ішсек, екінші күні енді лавашта жеуге болады дегенде. Иә, болады. Қызыл бұрышты біз соңынан қосамыз. Әлде оны жұмыртқа қостық? Қызыл бұрышты жұмыртқа қостық. Лавашты аламыз. Ал енді ең қызығы басталды. Ішіне саламыз. Я ұсынатын тарелке дайындап қояйын. Жалпы аса көп уақытты алмайды екен. Я, бұл тез дайындалатын тағам болып табылады. Әлде біз үшеуіміз болып дайындағаннан кейін тез болып отыр ма? Әдемілеп ораймыз, одан кейін тұраймыз ба, әлде бірден осылай сынамыз ба? Жоқ, негізі тұрап қойған дұрыста болып, біше ашылып отыр. Негізі бұның ішіне қызанақ қоса да болады, қызыл түс береді, және де дәмі де болады, дәмі де жақсы, таң дәмін де келтіреді. Таңға ас ішпегеніміз қандай жақсы болды, Сандауыш? Иә. Тағы да екіншісін жасап. Айгүл аспазының қолынан осындай таңғы ораман. Көкөніске бай таңғы ораман жиындеп тұрмыз. Күні бойы сергек жүресінде. Осындай таңғы астың еді. Айгүл, мен сұрайын деп едім. Жаңағы біз айтып өткен ақпарат бойынша. Диетологтардың мұндай пікірмен қосыласыз ба? 8 порцияға дейінгі көкөністерді жеу керек. Иә, әрине қосыламын. Бізде бесеу болып тұр әзірге. 8 болады. 6-шысы, 7-шысы, және 8. Біздің таңғасымыз дайын. Ал. Құрметті көрермендер, әрдайым өздеріңіздің тамақтану рациондарыңызға көкөністі қосуды ұмытпаңыздар. Астарыңыз дәмді болсын. Неменеңе жетістің бала батыр. Қариялар азайып, бара жатыр. Бірі мініп келместің кемесіне, енді бірі кезек күтіп, жағада тұр демекші, Ұлы Отан соғысының ардагерлерінің қатары күн санап сиреп барады. Алматыдағы ардагерлер ұйымы қариялардың бас қосып, шүйіркелесіп, қал жағдай сұрасып, тәтті шай ішетін орталығына айналды. Үлкен кісілердің арқа жарға болып өзара араласқанын көру де бір ғанибет дейді қор мүшелері. Енді біраз жылда кейінгі ұрпақтың ұлы жеңіс күнін батырларсыз қарсы алатыны өкінішті. Бұны құрған себебіміз соғыс ардагерлері Қазақстанда Ұлы Отан соғысына 25 қатысқан адамдардан біз өзіміз бөлініп шыққан кезде 25 мың бар болатын. Сол 25 мыңның қазір 4 мыңның маңайында қалды. Әрине уақыт келді, жас келді. Ең жас соғысқа қатысқан адам 90-да қазір. Бұл қор мемлекеттік ұйым болмаса да, соңғы кездерде еріктілер тобы келіп, оларға қолдарынан келгенше көмектерін көрсетіп жатқан көрінеді. Жақында бірнеше ардагердің ұйын толықтай жөндеуден өткізіп беріпті. Адамдар жастар көбі, студенттер, басқалай. Солар өздері өзінің ынталығыменен келіп, өзі көмектесіп, ешқандай енесіз. Ол себебі мен былай түсінем. Ол жас адамдардың, волонтер біреуінің әкесі, біреуінің атасы, соғыста болған, сондықтан олардың жағдайын олар жақсы түсінеді. Сондықтан олар өз бетімен келіп, сондай көмек жасайды. Мен қазақ жастарының үлкендерге айрықша құрметіне тәнтімін. Қолдарынан келгенше көмектесуге дайын тұрады. Ең қарапайымы қоғамдық көлікке бір егде жастағы адам мінсе, орындарынан ұшып тұра келеді. Менің жағдайым жаман емес, немерелерім бар, аса көмекке зәрумін деп ойламаймын. Бірақ жалғыз басты қариялардың үйлерін толық жөндеуден өткізетіндерін естігенде тіпті қуандым. Александр Егорович 94 жаста. Балаларының балалары және олардың замандастары сұрапыл соғысты көрмесе екен деп тілейді. Себебі ол майданға аттанғанда небәрі 16 жастағы жеткіншек еді. Сол кезде қаруды да қалай ұстайтындығын білмепті. Отан үшін отқа түстеген ұранмен жауға қасқая қарсы тұрғаны ғана есінде. Бірнеше рет жараланып госпитальге түскен. Ал соғыс біте салып елге оралғанда бірден еңбекке араласыпты. Жаралы жауынгерлерге жақсы әңгіме айтып, олардың көңілдерін көтеріп,
беру Тамара Александровнаға және оның қасындағы қыздарға міндеттелген. Енді бірер айда 92 жасқа толатын әжей ата-анасының мейірімін көрмей, 9-шы сыныпта майданға аттанғанын еске алды. Талай жаралы жауынгерлерді көрдім. Өмір үшін ғана емес, олар бүгінгі ұрпақтың жарқын болашағы үшін қасық қандары қалғанша күресті. Біз олардың жарақатын таңып, қайта жолға шығуларына жағдай жасадық. Шалғайдан жеткен хаттарын оқып беретін едік. Өкініштісі, майданда көз жұмған жауынгерлерге енді хат жазбауларын сұрайтын кезімізде болған. Қазір сол кездердегі әңгіменің немере шөберлеріме айтып отырамын. Қариясы бар үйдің қазынасы бар. Олардың бастарынан өткен оқиғалар бізге сабақ, әсерлі әңгімелері, ақыл өнеге. Жанында таулардың биіктігі байқалмайды демекші кейде олардың қадырын білмей жататын кездер болады. Біздің адамдар шын ниеті мен шын ықыласы мен осындай адамшылық көмек, біреуді біреу сүйеу деген сияқты мәселелермен шұғылданады. Бұл қазіргі адамдардың келешек өсіп кетіп жастардың міндеті адамшылықты білу керек. Оның ішінде мынау еңбек еткен, соғыс уақытында қан төккен, сендер қазір қалай осы жағдайға келіп отырсыңдар? Оны ұйымдастырған адамдар бар. Оларды әрқашанда ұмытпай есте сақтап жүру керек. Міне қазір менің айтайын дегенім жастарға. Осыны әр уақыттарда естерінде ұстауларға тиіс. Ардагерлерді жаңа жыл жақындағанда шырша іздегеніміз секілді жеңіс мейрамы жақындағанда іздей бастамайық деген ниетпен олармен арнайы кездесу ұйымдастырдық. Ғибратты ғұмырларынан естеліктер тыңдадық. Тек ардагерлерге емес, кез келген қарияға мейірімділік танытқан артық етпейді. Өйткені атаңа не қылсаң, алдыңа сол келеді деген халықтан алғы бар. Марал Сатханғалиева, Роман Ван, хабар. Жаңа күн. Аяғы ауыр келіншектерге ерекше күтім қажет. Дегенмен бұған ем ғырайлы қарайтын әйелдер аз емес. Осы орайда бірнеше кеңестер мен қажетті ақпараттар алу үшін студияға дәрігер гинеколог Құралай Тұрагелдіқызын шақырдық. Қайырлы таң, Құралай ханым. Құралай, қайырлы таң. Енді аяғы ауыр келіншектер бірден салмақ қоса бастайды. Екі адамға тамақ жейміз деп, тамақ ішеміз деп салмақ қоса бастайды. Бірақ енді жалпы аяғы ауыр әйелдің шамадан тыс салмақ қосуы қаншалықты қауіпті? Жалпы болашақ аналар жүкті болғаннан бастап өз денсаулығына өте жауапкершілікпен қараған дұрыс деп ойлаймын. Өйткені оның жүкті кезіндегі денсаулық жағдайы, мінез құлқы, оның іштегі сәбиінің сау болып өмірге келуіне бірден бір әсер ететін фактор. Ал енді аяғы ауыр келіншектердің жаңағы сіз айтқандай екі адам үшін тамақ жеу артық тамақ жеу деген ол дұрыс емес, ол қате пікір деп ойлаймын. Жүктілік кезінде қалыпты жағдайда 10-12 килограммға дейін белгілі бір мөлшерде әйелдер қалыпты жағдайда салмақ қосуы ол дұрыс. Ал егер де белгілі бір мөлшерден артық салмақ қосатын болса, ол жаңағы әйелдің денсаулығына қауіпті болып, жүктіліктің әртүрлі асқынуларына келіп соғуы мүмкін. Жақсы, Құралай, енді артық салмақтан бөлек дәл қазір негізі ең бірінші келіншек өзінің аяғы ауыр екенін білген сәттен бастап өзіне қандай күтім жасау керек? Бірден міндетті түрде дәрігерге қаралу керек пе, әлде бірнеше аптай болғанын күтіп есептегеннен кейін ғана бару керек пе? Олар жүкті екенін білгеннен бастап бірден дәрігердің көмегіне жүгінгені абзал. Өйткені неғұрлым жүктіліктің ерте кезінде барып есепке тұрып, денсаулық жағдайын тексеріп, әртүрлі тексерулерден өтіп, жүктілікке бастап өте жауапкершілікпен қарағаны, бұл оның іштегі баласының сау болып дүниеге келуіне бірден бір әсер етеді. Құралай ханым, осы аяғы ауыр келіншектерге ауыр зат көтеруге болмайды, көп қимылдауға болмайды деп жатады. Мысалы осындай кеңестерді көп естіп жатамыз. Бұл кеңестер қаншалықты дұрыс? Енді әйел адам жүктілік кезінде ауырып көтермеуігені дұрыс. Ал енді бірақ мүлдем қимылдамау керек деген ондай қағида жоқ. Егер де енді спорттың бір экстремалдық түрлермен айналыспайса, былай дене жаттығулары немесе басқа да жаңағы тыныс жаттығулары сияқты аэробика мысалға немесе йога сияқты жаңағы жалпы ағзаны шынықтыратын жаттығулармен айналысқаны өте жақсы. Жақсы, сонымен қатар мысалға көптеген
ультрадыбысты зерттеу дейміз, яғни өзеге түсу деп жатады. Оның кезекті, өзінің бір мерзімді өзеге түсу ережелері бар. Оған түсудің қаншалықты зияны бар, немесе пайдасы бар, дұрыс па, жалпы болып орыс па? Жүктілік кезінде, үш мерзімде міндетті түрде скринингтік тексеруден өткіземіз жүкті әйелдерді. Ол алғашқы 10-12 аптада, және 20-22 апта, үшінші 30-32 апта аралығында болады. Бұл сәтте біз баланың іште туа біткен әртүрлі патологияларын анықтаймыз. Біз өзе тексерісті сол үшін жасаймыз. Бұл кезеңдердегі өзе тексерістер міндетті түрде орындалу керек. Ал енді тамақтану жағына келетін болсақ, қандай тағамнан бас тартқан жөн, қандай тамағымды көп қолданған жөн? Жүкті әйелдер аз мөлшерде, жиі-жиі, 3 сағат сайын аз мөлшерде тамақтанған дұрыс. Әйелдің тамақ рационында ет, балық өнімдері сияқты белокқа бай өнімдер жеткілікті болған дұрыс. Сонымен қатар көкөністер, жас, жаңа піскен жемістерді қолданған. Өте бірден бір пайдалы дер едім. Ал енді мысалға шай, кофе сияқты заттардың белгілі бір мөлшерден артық қолданбаған дұрыс. Жақсы, құралай, енді көптеген мысалға әйелдер қазіргі кезде осы жүктілік күтіміне қатысты қандай қателіктер жіберіп жатады? Енді қазір жоғарыда айтып өттім, барлық еліміздің барлық жерінде емханаларда, ауруханаларда әйелдер кеңесі өте жақсы деңгейде жұмыс істейді. Жүкті әйелдер қай мерзімде келетін болса да, ол жерде дәрігерлер барлық оның сұрақтарына жауап беріп, оның барлық денсаулық жағдайын толық түрде тексеруден өткізіп береді. Сондықтан қазіргі заманда бір қателіктер жүктілік кезінде болуы өте сирек деп айтсам болады. Болашақ аналар жүктілік кезінде мүмкіндігінше дәрігерге ертерек тексеріліп, әйелдер кеңесіне ертерек барып, сол жерде тіркеліп, барлық тексеруден уақытылы өтіп, кез келген қандай да бір қателіктерге бой алдырмай қателіктер жібермесе деп тілеймін. Құрметті көрермендер, отбасыларыңызға тек қана дені сау сәби келсін деген тілекпен осындай бізге пайдалы кеңестермен бөліскен дәрігер-гинеколог Құралай Тұрагелдіқызына үлкен алғысымызды білдіреміз. Көп-көп рахмет. Ал біздің бағдарлама ары қарай жалғасады. Бізбен бірге болыңыздар. Ер азаматтардың борышы туған өлкесіне қорған бола білу. Отан үшін отқа түс кимейсің деп Бауыржан Момышұлы сыңайлы қазақтың хас батыры бекерге айтпаса керек. Бүгінгі таңдағы азаттығымыз қасықтай қан мен торғайдай жанның отқа да суға да түсуімен сыналғанын тамыры тереңге жайылған тарихымыз айқын көрсетеді. Ендеше әскерде отанымызды қорғауға құлшынып азаматтық борышын өтеген жұлдыздар кімдер? Мен әскери борышымды өтеген кезде, ол кезде кеңес одағы болған. Сол кеңес одағы кезінде университеттерден әскерге алып кететін. Ол 1987 жылы қиыр шығысқа байланыс әскери бөліміне, оқу бөліміне аттанғанымыз болды жаз айында. Әрине, ел жер бетін көрмей, туған туысқанынан қол үзіп, жырақта жаутаңдап азаматтық борышын өтеген продюсер қиыр шығыста Хабаровск және Амурск өлкелеріне теңіз көрсем деген арманмен барыпты. Бізден сұрады, қай жерге барғын келеді, қандай әскери бөлімшеде борышынды атқарғын келеді деген кезде, мен өзімше ойладым, қырда өскен баламын ғой. Теңізді көрсем бе екен деп, ол кезде өзіміздің Ертіс өзенінен басқа ешқандай суды көрмеген баламыз. Жер астындағы қайыққа барсам бола ма дедім мен. Ол кезде Марфлот деген 3 жыл болды. Оған алмай қойды. Әскер Алтынбек ағамыз сынды азамат үшін қайталанбас мектеп, өмірдің ерекше белестеріне айналған естеліктерге толы өткен ғұмырдың бір бөлшегі болса да, өнердің кірпішін қалауға түрткі болған сапар екен. Себебі әскерде жүріп түрлі мерекелік үш шараларға атсалысқан ол өнерге жақын екенін түсінген.
көп дәріс алдым ол жерден. Радио маманы болып шықтым. Телевидениеге кеткен себебім де сол шығар. Телевидениеге баратын себебім сол әскердің өзіде түрткі болды маған. Мен үшін әскерде ең қиыны таңғы сағат 6-да тұру болды. Ұйқыған бады. Өрімдей жас болса да 20-дағы жігіт еліне аға сержант шенімен оралады. Алайда отандық шоу-бизнеске елеулі үлесін қосқан Алтынбек ағамыз жадында жүрген ерекше естелігімен де бөлісті. Мен шығарып салған қыз болды, бірақ ол қыз мені әскерден 2 жыл күте алмады, тұрмысқа шығып кетті, балалы болды. Бақыт тілеймін ол қызға да. Енді әскерден келгеннен кейін сол қыздың үйіне барып, гүл шоғын алып, құттықтап, баласына бір сыйлық алып, құттықтап үйіне кіріп шықтым. Егер ол тыңдап отырса, түсінетін шығар. Сәлем. Естелігін есіне алып, жүзімізді жадыратқан продюсер ағамызға шығармашылық табыс, биік белестерді бағындыруына шын жүректен тілектеспіз. Әскердің құйыртқы қызу күндерінің куәгері болып, елім деп еңіреген азаматтардың бірі белгілі актер, танымал талант иесі Бақтияр Қожа. Мен осы мерекемен бүткіл қазақстандықтарды құттықтаймын, ер азаматтарды, жігіттерді. Мына қазір борышты өтеу деп айтып жатамыз ғой. Біз қуана-қуана кететіміз. Өйткені бұл ер азаматтардың мектебі деп ойлайтымыз. Әскерде туған жерге деген сағынышымен күресе жүріп, азаматтық борышын өтеген актер талай сұрапыл күндерді басынан өткерсе де қиындыққа қабырғасы қайыспаған. Чечен Ингушетияда болдым, Грозный қаласында. Онда мен 6 ай мына сержанттардың оқу 6 ай. Сол 6 ай сол жерде болдым. Ол өте қиын мектеп. Өйткені таң атпай тұрасың, режим, тек қана режим, тәртіп, сұмдық. Өйткені біз жап-жас болып бардық, бәріміз бірдейміз. Ол жерде бір жағы жақсы, шалдар дейді ғой, стариктер дейді ғой, ол жерде анау жоқ, олар біз бір поколение, бір болып келдікті, призыв болып. Сөйтіп сол, бірақ та танктың астына да жаттық. Сосын гранатпен де аттық, автоматпен де аттық. Сарбаздық түнгі күзет әдеттегі кезекшілікпен ғана шектелмейді. Бірнеше шақырым жолды жүгіріп, бағындырумен қатар асхана ісіне араласуыңа да тура келеді. Актердің ұнатпағаны да сол. Ас үйде тау-тау болып үйілген картопты сорттап, тазалап, аршуды суқаны сүймеген. Еліміздің есіл азаматтарының бірі, әзіл әлемнің көсемі Алмат Сақатов та Қатардағы жауынгердің тыныс тіршілігін 5 саусағындай білет. Мен өзім қиыр шығыста, Дальний Восток деді ол кезде, Хабаровск деген қала бар, соның қасында Свободный деген, тек қана жаңағы сол жаққа сотталып кеткен, жаңа кезіндегі айдалып кеткен, түрмеге кеткендердің тұрып жатқан бір кішкентай қаласы бар. Свободный деген, Бостандық деген қалады, атында қойған екен сол кезде. Сол қаланың қасында тайга деген орманның ішінде әскер қатарында болды. 2 жыл. Аспандағы самолеттерді атып құлататын әскер бар ғой жаңа, противовоздушная оборона дейді. Сонда болдым. 2 жыл жаңағы жай солдаттан бастадым, аға сержант болып қайттым. Аяулы ата-анасының, ұлағатты ұстаздарының кеңесіне құлақ аспай, азаматтық борышын өтеуге қашып кеткен Алматта өткенді күліп еске алды. Мен қалай бар, мен балаларым бәрі кетіп отыр. Соның бір күні Тұңғышбай ағалар газдыруға кеткен кезде мен қашып кеттім әскерге. Әскерге бардым 86 жылы. Әскерді білесіздер, барғаннан таяқ жейсің және ол кезде. Рас, аямайды ол. Соны таяқты жеп жеп ап, түннің бір уағында төсекте жатып ойланып жатырмын да. Емен әскерге келдім. Атам басы бар, мен бұл жерде. Өзім сол театральный институтта жүре бермеймін бе. Отаным, отаным деген сияқты. Сөйттім де жаңағы алдында. Қой. Ақырындап үйрендім. Азаматтық борышты өтеудің ашысы мен тұшысын әскерлік өмірді басынан өткергендер ғана сезіне алады. Ендеше рухы жоғары елдің ұл қызы болғанымыз үшін бақыттымыз. Лаура Қуанышева, Нұрлан Досмағанбетов, Жаңа Күн.
Тек қана арулар беттерісі күтіміне көңіл бөлі керек десеңіз, қателесесіз, ерлерге де ерекше күтім қажет. Ең алдымен бет жууға ерекше көңіл бөлі керек. Тамақтану рационына да назар аударыңыз, тым ашы, майлы тағамдардан бас тарту керек. Үшіншіден, сақал мұрт тазалығын қарағалықпен қарау керек. Түрлі бактериялар сақал мен мұртқа үйір келеді. Сол себепті уақытлы күтім жасау керек. Ерлердің бет күтіміне қатысты өзге де пайдалы ақпараттармен тілшілеріміз бөлсе де бейне материалға назар аударайық. Қазақстанда ер азаматтардың сұлулық индустриясы қарқынды дамымаса да, еліміздің ірі қалаларында тек қана еркектер қауымына арналған сұлулық орталықтары ашылуда. Бұл жерде олардың тек шаштарын қиып қана қоймай, бет терісінің күтімін жақсартады, сақал мұртын жұқартады, сұлулыққа қатысты барлық қызмет түрлерін ұсынады. Мысалы, қазір сақал мұртты жіберу сәнге айналды. Қазіргі заманның басты тренді. Сақал мұртты әдемі болу үшін бізге келу керек. Үйденде істейтін адамдар бар, бірақ олар кейбір адамдар өздері үйде істеу білетіндер бар, түзу жақсы істейді. Қолынан келмесе бізге келеді, біз түзетіп жақсы форма керек. Бетке үлесетін келетін форма істеп береміз. Бұл Алмас Абдулин айына екі рет барбер мамандарының қызметіне жүгінеді. Үй жағдайында сақалын өзі қырып көрген емес, бет әлпетінің сұлулығын тек қана кәсіби барберлерге сеніп тапсырған. Қазір Хамид Алмастың сақалын жұқартып, жиектерін түзулеу үстінде. Ең бастысы сақалдың күтіміне келетін болсақ, косметикалық өнімдерді шатастырып алмауымыз керек. Мысалы, сақал мен шашқа арналған сусабын екі түрлі болып келеді. Ал көпшілігі бас жууға арналған өнімді сақалына да пайдаланып жатады. Бұл дұрыс емес. Ең тиімдісі арнайы сусабын болмаған жағдайда сақалды кәдімгі кір сабынмен жуған өте пайдалы. Өз басым күніне екі рет таңертең және кешке міндетті түрде сақалымды жуып отырамын. Сондықтан сақал мен мұрттың тазалығына ерекше көңіл бөлу керек, өйткені шаң тозаң, зиянды бактериялар сынды ауадағы қалдықтар сақал мұртқа үйір келеді, бірақ микробтардың ішкі ағзаға өтуіне жол бермейді. Демек пайдасы да бар. Қазір бізге қалай дұрыс қырыну керектігі жөнінде Хамид Кәрімов пайдалы кеңестермен бөлісетін болады. Назар аударыңыздар. Қалай дұрыс қырыну керек дегенде, бірінші беттің терісін жұмсарту керек. Қырынғанда тіркенбе үшін беттің терісін бірінші ыстық орамалмен 1-2 минут ұстап беттің терісін жұмсарту керек. Содан кейін кімге қалай ұнайды, біреу арнайы майлармен немесе пенкімен, кімге қалай ұнайды, солай қырынуға болады. Бүгінгі таңда сақал мен мұрттың күтімі соншалықты қымбат емес, бағасы 3,500 теңгеден басталады. Сақал мұртқа ерекше сән беру үшін мамандар алдымен келген клиенттің бет әлпетінің тығыздығына, құрғақтығы мен майлылығына назар аударады. Егер де адам толық немесе арық болса, сақал мен мұртты жұқарту формасын қалыптастыру әртүрлі әдістермен атқарылады. Мысалы, толық адамның бетіндегі сақалды қысқарту барысында формасында неғұрлым өткір бұрыштардың болуын қадағалайды. Ал егер де жігіт ағасы сұңғақ бойлы, арық шаң келсе, сақалдың формасы шеңберге ұқсас келеді. Естеріңізде болсын, арық адамға мұрт жараспайтын көрінеді. Мұртты көп жағдайда 40-тан асқан еркектер қойдырады, дейді барбер мамандар. Жантас Тұран, Ильхам Аюпов, Жаңа күн. Ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздейді халықтан алғы. Дегенмен бас ауырып балтырсыздаса, дәрігерге жүгінудің орнына өз бетімізше ем жасауға кірсеміз. Өз-өзіне дәрігер болудың зияны қандай, мұндай ем түрінен қалай бас тартуға болады? Бұл сұрақтарға жауап алу үшін студия мейманы дәрігер Хадиша Абдуалиқызын шақырдық. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Жалпы адамдар самолечение дейді. Самолечение деп жатамыз. Жалпы өз-өзін емдеудің басты қауіптілігі неде? Енді өз-өзін емдеудің қауіптілігі ең бірінші ауруды асқындырып алу. Және неше түрлі аллергия өзіне тауып алады. Сондықтан өзін-өзі емдеудің қауіптілігі өте күшті. Сондықтан адамдар дәрігердің кеңесіне жүгінгені дұрыс.
Жақсы. Жалпы, бұл адамдарды өз-өзін емдеумен айналысуына не итермелеуі мүмкін? Қазіргі заманда енді қарбалас заман, жұмыстан қалып қалмау үшін, жаңағы еңбекке жарамсыздық қағазын алмау үшін, жаңағы бір екі күнде өзім емделіп кетемін дейді тағын. Жаңағы аптекаларда, дәріханалардың барлығында қазір дәрілер сатылып жатады. Рецепт арқылы да сатылу керек, бірақ оған қарамайды. Сата береді дәріханада. Сондықтан жаңағы адамдар барады да сатып алады, өзінше емделеді. Содан кейін асқыну басталады. Жалпы жаңа өзіңіз айтып кеткендей, енді шыны керек тұмау тиіп қалса, басымыз ауырып қалса, дәріханаға барамыз да дәрі сатып аламыз, антибиотик сатып аламыз. Жалпы осы антибиотик туралы әңгіме қозғайтын болсақ, антибиотиктердің жалпы зияны қандай? Антибиотиктің зияндары өте көп. Себебі оның енді жаңағы әлгі емдейтін көрсетілім бар, аурулар бар. А мына жағын оқып қарасаңыз, жаңағы противопоказание дегені бар. Ол өте жаңағы адамдар оны білмейді өзімен өзі. Егер дәрігер дайындамайтын болса, мысалы үшін адам вирустық аурумен ауыруы мүмкін. Кәдімгі ОРВИ дейміз да, жаңағы жедел жаңағы вирустық инфекция. Оған антибиотиктің ешқандай пайдасы жоқ. Бірақ адамдар ертерек емделіп шығам жұмысқа дейді тағын антибиотикті бас салып жаңағы уколын да жасайды, несін, дәрісін де ішеді. Бірақ оның ем ешқандай пайдасы болмайды. Сондықтан жаңағы адам өзінің ауруын асқындырып алады. Антибиотикті тек қана дәрігер дайындау керек деп тағайындау керек деп айтамыз. Хадиша ханым, енді кейбір аурулардың түрі шынменде дәрігерге көрінбей жатып оны өз бетінше емделіне алмайсың. Бірақ дегенмен де кейбір жеңіл желпі ауру деп қарастыратын, біздің ойымызша жеңіл желпі деп қарастыратын ауруларымызды қандай ауру түрлерімен жалпы өз өзімізді емдеуімізге болады? Өз өзіңізді мысалы үшін мұрныңыз ақса, тұмаурап тамағыңыз ауырса, оны өз өзіңізбен жаңағы зиянсыз кәдімгі тұзды, жарты шай қасық тұзды бір стақан суға араластырып тамақты шайқап ең біріншісінде. Және мұрынды жаңағы тұзды суменен жуу, осыған ары қарай жаңағы шөп анау мынауды барлығын дәрігер арқылы таянтау керек. Себебі кейде кейбір шөптен жасалған бат деп айтамыз жаңағы, соларды мысалы үшін қабылдайтын болсақ, ол кейбір рак клеткаларын өсіріп жіберуі мүмкін. Мысалы үшін адамдар кейде шаршап жүрмін ғой деп, мына менің немеме көтереді, иммунитетін көтереді дейді, батты ішеді. Содан көп өтпей рак клеткалары пайда болады. Ондай жағдайларда болған. Жақсы. Сонымен қатар енді халық арасында қалыптасқан пікір бар. Дәрумендер, яғни витамин дәрілердің ешқандай зияны жоқ деген. Қате деп ойлаймын, себебі витаминдердің әртүрлісі бар. Кейбір адамдар С витаминіне, кейбірлер Б витаминіне аллергия беруі мүмкін. Оның бәрін оқып тағайындау керек. Дәрігердің тағайындаған дұрыс. Жақсы. Хадиша ханым студиямызға келіп, пайдалы кеңестеріңізбен бөліскеніңізге көптен көп рахмет. Құрметті көрермендер, бағдарламамызды одан әрі қарай әріптестеріміз жалғастырады. Біз сіздерге жарты сағаттан кейін кездесеміз. Ант қадалдығына, ерен ерліктеріне тағзым ету кейінгі буынның, болашақ ұрпақтың азаматтық парызы. Қасымағамен 70 жыл бірге отасқан асыл апамен кездесіп, хайын сұрадық. Жүрісі ширақ, өңі ашық, апамыз әлі де тың. Биыл аманшылық болса, жасы 96-ға келеді. Өзіміз жас қосылдық, ол ағасы үйленбей тұрғанда, алдында ағасы бар екен, 2-3 жас үлкен. Техникамды оқып жүріп, содан екеуміз үйлене салдық. Сонан әйтеуір өл-өлгенше бірге тұрдық қой. Екі ұл, екі қызымыз бар. Төртеу төрт үй болып отыр қазір. Өздері қыздарын ұзатып, өздері келін түсіріп, жаман емес, Құдайға шүкір. Сөз басын амандықтан бастаған асыл әжеміз Қасым ағаның ерлігін емес, шындықты жақтап әділ сөйлейтіндігін, ақиқатты айтуға үнемі талпынып отыратындығын, көмек сұрағандарға қамқорлығы мен қолынан келген жақсылығын аямайтынын айтып, жан дүниесінің шерін тарқатты. Қасымның әке шешесімен тұрдым ғой мен. Қасым келгенше солармен бірге тұрдым мен. Қасым даже хабарсыз кетті. Еліңдер айтып жүрді, күйеуі қабарсыз келінін тек қыстап отыр бұлар деген сөзді айтып жүрді. Мен кім айтты деп, енем айтып келді бір күн сондайды. Енем жұмсақ кісі еді бір жуас. Мен айтым, кім айтқанын айтшы деп, айтпай қойды. Барып
басын жарайын деп, сен нешер оң бар бізде. Аслапа жолдасының соғыстан аман есен оралатынына жүрегімен сенген, құрбысымен бәстескен сәтін есіне алды. Егерде қасымнан қуанышты хабар келсе, маған неңді бересің депті әріптесі. Ол кезде Кейуана социалистік Қазақстан басылымында қызмет атқарған. Үстімдегі жалғыз пальтомды берем деп сасыпты асыл әжей. Қасымнан хабар келді. Осында мен жауытылынан шықтым. Үйге қайтатын шығармын деген сияқты. Қат келді де осы жығылып сүрініп әптен қуанып жаман боп керемет қуандыған әке шешесі дағы бәрі де. Соны әлгі қыз сен айтқаның тұрасың ба тұрмайсың немене? Неге ип отырсаң соны берем деген сен апартенге бересің. Мә деп шешіп бердім. Сол бір сұрапыл жылдарда жау тылында қиян кескі ұрыстар жүргізіп, тарих бетіне алтын әріппен жазған партизандар ерлігін қалың көпшілікке әсіресе жастарға жеткізу мақсатында өз үшін тың мамандық жазушылықты меңгеруге кіріседі. Қасым ағаның әңгімелері, очерктері, повестері тек қазақ тілінде ғана емес, орыс, Украина, Беларусь сынды көптеген тілдерге аударылып басылып шықты. Оның өзі жөнінде де қанды көйлек достары жазған кітаптар да көп. Қасым ағаның ерлігін ту еткен деректі фильмдер де бар. Сөзін қараңызшы, менім өлім қиын болады дейді. Себебі мен қолым қан дейді. Мен жүзден астам немісті өлтірген осы қолымен дейді. Соның жүзін бәрі фашист емес қой дейді. Осындай шындықты айту ерлік керек. Қасым ағаның ерлігі ешқашанда ұмытылмақ емес. Ол мәңгілік елесінде. Қаншама жылдар өтсе де, бұл соғыста ерлікпен қаза тапқан әрбір жауынгердің тарих төрінен орын алатындығы және ұрпақтары мәңгі жеңіс алауын сөндірмей, ел үшін от кешкендерді мәңгі жүректерінде сақтайтындары хақ. Жантас Тұран, Ильхам Аюпов, арнайы жаңа күн үшін.